Қайырлы күн. 6-шы сынып оқушылары бүгінгі видеода Эксел оқулығынан жаңадан бөлім бастайтын боламыз. Яғни 3-ші тоқсанның 1-ші тақырыбы Our Health тақырыбы, біздің денсаулығымыз деген тақырып. Яғни бұл тақырыпта біз әртүрлі ауру түрлері және де оның ем шаралар жайында үйренетін боламыз. Яғни соған қатысты сөздер үйренеміз. Енді бірінші жаттығу vocabulary, яғни бұл жерде сөздікке қатысты жаттығу екен. Бірінші listen and repeat, тыңда және қайтала. Say these words in your language. Мұна сөздерді өз тіліңде айт дейді. Ендеше суретке қараймыз және де осы суреттегі сөздерді аударайық. Біріншісі, яғни a sore throat дейді, яғни бұл тамақ ауруы деген сөз. Екінші stomach ache, бұл іш ауруы. Үшінші cough, яғни жөтел. Төртінші headache, яғни бас ауруы. Көбінесе біз осы дене мүшелерімізге ache деген сөзді қоссақ, яғни ол сол дене мүшелеріміздің ауруы болып табылады. Яғни head дегеніміз бас, оған ache-ті қосып едік, бас ауруы. Бесінші a cold, яғни суық тию, салқындау. Алтыншы a temperature, яғни температура көтерілу. Жетінші a rash, яғни бөртпе шығу. Сегізінші an earache, яғни құлақ ауруы. Осы сөздерді бұл жерде жазатын тапсырма жоқ, негізі оқушылар, жай ғана сендерге түсінікті болсын деп мен аударып бердім. Келесі екінші жаттығу exercise 2. What's wrong with each person? Мұна адамдарға не болды дейді. Discuss in pairs as in the example. Мысалға қарап, соны әңгімеле дейді. Бірінші, яғни екі адам диалогы болған. What's wrong with Сәуле? Сәулеге не болды дейді. She's got a sore throat. Яғни оның Сәулеге не болды дейді, Сәуленің тамағы ауырып тұр дейді. Енді дәл осылай 2-ден 8-ге дейміз жазып шығуымыз керек. Екінші суретте Дамир деген бала екен, яғни Дамирге не болды деген сөйлем құраймыз. What's wrong with Дамир? He's a stomach ache. Оның іші ауырып тұр дейміз. Үшінші, what's wrong with Санжар? Санжарға не болды? Санжар жөтеліп жатыр, яғни he's got a cough. Яғни ол жөтеліп жатыр. Төртінші, what's wrong with Нұргүл? Нұргүлге не болды? She's got a headache. Оның басы ауырып тұр. What's wrong with Ұлан? Ұланға не болды? He's got a cold. Ол салқындап қалды. Алтыншы, what's wrong with Ақбота? Ақботаға не болды? She's got a temperature. Оның температурасы бар. Жетінші, what's wrong with Кенже? Кенжеге не болды? He's got a rash. Яғни оған бөртпе шықты. Сегізінші, what's wrong with Мира? Мираға не болды? She's got. He емес, мына жерде she болады, оқушылар. Яғни she's got a earache. Яғни оның құлағы ауырып тұр дейді. Келесі 54-ші бет, exercise 1. Read the title of the article and look at the pictures. Мәтіннің тақырыбына қара және суреттерге қара дейді. What remedies might someone find at home? Осындай жағдай болған кезде адамдар үйде не істейді дейді. Listen and read to find out. Бұл жерде тыңдаймыз, оқимыз. Ендеше оқимыз мәтінде home remedies дейді. Бұл жерде remedy деген бұл үй жағдайында жеңілдету, ауру түрлерін. We all feel unwell sometimes, but the remedy may be close at hand. Just look around your home. There are all sorts of things that can make you feel a lot better. Яғни бұл жерде кейде бәріміз өзімізді нашар сезінеміз, бірақ емі өзіміздің үйден емді жасауымызға болады дейді. Үйімізден мыналарды іздеп қараңыз дейді. Яғни жақсы сезінуге көмектесетін барлық нәрсе өзіңіздің жаныңызда болуы мүмкін дейді. Келесі, who doesn't have a headache every now and then? Кімнің басы анда-санда ауырмайды дейді. Lemon is a great ingredient to treat headache because it is refreshing and relaxing. Лимон бас ауруын емдеуге арналған тамаша ингредиент, себебі ол сергітеді және босаңсытады дейді. Drink some lemon juice with warm water to help get rid of that nasty pain. Яғни жағымсыз ауырсынудан басылу үшін жылы сумен лимон шырынын араластырып ішіңіз деп кеңес береді екен. Келесі toothache дегеніміз тіс ауруы. Toothache is awful. Well, vanilla extract is not just good for cakes.
For quick relief from a toothache, put some on your tooth. It might help with the pain and it tastes quite nice too. Тіс ауруы өте қорқынышты. Ваниль сығындысы тек торттарға ғана емес, сонымен қатар тіс ауруынан тез арылу үшін тісіңізге жағып қойсаңыз болады дейді. Бұл ауырсынуды басуға көмектеседі және дәмі де өте жақсы. Келесі, if you have a stomachache, егер сенің ішің ауырып тұрса, you should drink some ginger tea. Сен зімбір шайын ішуіңіз керек дейді сізге. It's tasty, healthy and good for your stomach. Яғни ол дәмді, біріншіден одан кейін пайдалы және де асқазанға пайдасы зор екен. Келесі, natural and tasty honey may help sore throats. Add a teaspoonful to a glass of hot water and drink slowly. Яғни табиғи және дәмді бал тамақ ауруына көмектесуі мүмкін. Бір стакан ыстық суға бір шай қасық қосып баяу ішуге болады екен. At last, соңында, a remedy that tastes good. Chocolate has the same ingredient in it as a cough syrup, so it can stop a nasty cough. Ең соңында, яғни дәмді дәрі, шоколадтың құрамында жөтелге қарсы сироппен бірдей ингредиент бар екен. Сондықтан ол жағымсыз жөтелді тоқтата алады. The things in our homes can help us a lot, but remember you have to check with the doctor first. Үйдегі заттар бізге көп көмектесе алады, яғни ауырған кезде, бірақ алдымен дәрігермен кеңесу керек екенін ұмытпау керек екен оқушылар. Енді суретке қара деді бізде, суретте лимон, бал, зімбір, яғни зімбір дегеніміз бұл имбир, одан кейін chocolate дейді, шоколад. Енді бұл жерде бізде бірінші жаттығуда people can find remedies for a headache, a toothache, a stomachache, sore throats and a cough at home. Деп осылай жауап берсек болады, Келесі екінші жаттығу exercise 2 read again, қайтадан оқы дейді, and choose the correct word. Дұрыс сөзді белгіле. Check in your dictionary. Сенің сөздігіне жазып ал дейді, Бірінші, lemon helps relieve headache. Яғни лимон бас ауруын жеңілдетеді десек болады, relief дегеніміз ол жеңілдету. Екінші, vanilla is good for toothache. Яғни ванилин ол тіс ауруына өте жақсы көмектеседі. Toothache деген бұл жерде тіс ауруы. Үшінші, a teaspoonful, яғни of honey helps a sore throat. Яғни бір шай қасық бал, яғни ол жөтелді басады дейді. Келесі төртінші, chocolate and cough syrup share the same ingredient. Яғни шоколадтың құрамында жөтелді басатындай сироппен бірдей құрам бар дейді. Яғни осы жаттығулардың жауаптарын жазып аламыз оқушылар. Осымен біздің бүгінгі сабақ талдауымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау болыңдар.